Рекордтар кітабының атынан Қуандық Шыңғысұлы, ресми өкілімін. Міне, тексердік, таразының дұрыс көрсетіп отырғаны. Қазір енді тіркеу рәсіміне кірісеміз. Бәрі дұрыс. Бүгін Құда қаласа Қазақстанның Гиннес кітабына менің миллион деген қошқарымды тіркейін деп жатыр. Мына қазір Астанадан ағамыз келді. Қазір мына таразда гировармен тексердік, таразының салмағы дұрыс көрсету жағын. Енді Құдай қаласа қазір қошқарды алып шығып, соны таразға тартып, соны фиксация жасаймыз. Мұндай қойды көрген емеспіз. Әлем рекордына тән көрсеткіштердің бірі болып тұр ғой. Керемет. Қазақстан үшін үлкен жаңалық. Енді дүние жүзіне егер біз Қазақстаннан Гиннес кітабына кіргізіп, ең үлкен күрдішні сәліні направлені дейді ғой, орысша айтқан кезде. Сол пародамызды тіркеп алсақ, Құда қаласа, бұл үлкен нәтиже. СНГ арасында болсын, дүние жүзі бойынша. Чудуге тура келеді екен ғой. Қанша килан тіркедіңіз аға? 230. 230 тіркек, нақты болып тұр 230. Шығар қошқар. Ой, онда құтты болсын. Балашаға құтты болсын. Қазақстан рекордтар кітабының атынан мына сертификат Мықтыбай Қуанышқа тапсырылады және ет май өнімділігі бағытындағы қошқардың салмағы 230 кг екенін растайды және оның еліміздегі ең ірі салмақты қой жануары ретінде жариялап тіркейді. Қошқардың лақап аты миллион, жасы 4-те, шаруа қожалық мекенжайы Түркістан облысы Сарыағаш ауданы. Рекорд 2023 жыл 16 ақпан күні жүзеге асырылып куәландырылды. Қазақстан рекордтар кітабының ресми өкілі Қуандық Құдайбергенов. Қуаныш, құттықтаймыз. Мынау керемет көрсеткіш. Сондықтан ойлаймын, болашақта қазақ елі құтты болсын. Құтты болсын. Қазақстанда ең үлкен қошқар тіркелді. Гиннестер Қазақстан кітабына. Миллионда түсіндіреді. Қойған білемін.